Үздігөнім жоғары технология және озық өндіріс. Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбай. Хай-тек әлеміндегі соңғы жаңалықтар алдағы минуттарда. Бүгін мектепке барып, адамға ұқсайтын робот жасаймыз. Робот мектептегі оқушыларды алмастырады. Таяуда Францияда президент Эммануэль Макронның жұбайы Брижит Макрон мен білім министрі Жан-Мишель Бланкеге Бади есімді қолтөмірі таныстырылды. Ерекшелігі, егер оқушы ауырып, үйден немесе ауруханада болса, робот оның орнына сабаққа барады. Тезінше оқу процесі үзілмейді. Білім министрлігі 2022 жылға дейін сәл сырқаттанатын балалардың оқуын жалғастырып, мектеп өміріне араласуына септігін тигізетін 4000 робот жіберуді көздеп отыр. Үйдегі немесе ауруханадағы балалар кеңістікті жақсы меңгеріп, сыныптастарын көре алуы үшін мұғалімдер қашықтан басқару құралын қолданбақ. Үйде немесе ауруханада ауырып жатқан бала қашықтан білім берудің барлық артықшылығын пайдалануы қажет. Оларға заманауи технологиялар қол жетімді болғаны жөн. Ол тым шынайы, және бұл бізді алаңдатады. Жақында британдық Engineered Arts компаниясы әлемдегі ең шынайы роботты жасады. Құралы Амика деп аталды. Роботты құрастырушылар оның ұйқыдан оянған сәтін таспаға түсіріп, арнайы видео шоу жасады. Бейнероликті интернетте көптеген адам тамашала білгерді. Көпшілік оның қозғалыс қимылы өте шынайы деп есептейді. Робот бірқатар ерекше қозғалыс жасай алады, және ешбірі механикалық құралдарға тән емес. Амека осы саладағы озық технологияларды біріктірген. Роботтың беті гуманоидты жасанды теріден жасалып отыр. Ал құрылымына қуатты операциялық жүйе қолданылған. Дегенмен Engineered Arts жобасы әлі аяқталмаған. Оған қанша қаражат жұмсалатыны әзірге белгісіз. Адамға ұқсайтын робот жасаудағы мақсат қоғаммен қарым-қатынас орнату. Бет-әлпет өте сезімтал келетін байланыс құралы. Сондықтан біз осындай экспрессивті роботтарды жасадық. Соңғы кездері метағалам туралы көп әңгіме айтылады. Енді сіз кейіпкеріңізді сол әлемнен шынайы өмірге әкелгеніңізді елестетіп көріңіз. Бұл үшін сізге қандай да бір ойдың орындалғаны қажет. Робот сол істің нәтижесі болуы мүмкін. Hyperloop TT компаниясы ультра жылдам көліктерге арналған алғашқы жүк портының салынатыны туралы хабарлады. Бірінші бағыттың құрылысы жақын арада басталады деп жоспарланып отыр. Компания өкілдері олардың ұсынатын жолаушылар көлігі сағатына мыңдаған шақырым жылдамдықпен жүйтке алатынын айтады. Ал Илон Маск көрсеткіш 1200-ге дейін жетеді дейді. Бірақ бірде бір сынақ кезінде мұндай қарқын байқалған жоқ. Портты салып жатқан компания Мармедия логистикалық кәсіпорынмен ынтымақтастық орнатқан. Егер бәрі ойдағыдай орындалса, 4 жыл ішінде алғашқы нәтижелер байқалуы тиіс. Дегенмен жоба баяу жүзеге асып жатыр. Оптимистік болжам әзірге осындай. Жасанды ДНХ деректерді сақтау жолы. Бұл әдістің артықшылығы жоғары тығыздық, көшірудің қарапайымдылығы, тұрақтылық пен ұзақ мерзімділік. Microsoft Research компаниясының зерттеу тобы ДНХ негізінде нақты деректер қорын құру тұрғысында үлкен нәтижеге қол жеткізді. Redmond корпорациясының мамандары жасанды ДНХ-ға деректерді бұрынғыдан 1000 есе жылдам жазудың жаңа әдісін жасай алды. Тың тәсіл арадағы өткізу қабілетін арттыруға және деректерді жазу мен тану уақытын қысқартуға мүмкіндік береді. Технологияны әзірлеуге Microsoft Research компаниясы, Вашингтон университеті мен молекулярлық ақпараттану зертханасының сарапшыларын жұмылдырған. Жоба авторлары өнертабыстың қырсырын әзірге жария етпеді, тек оның атауын айтумен шектелді. Бүгінге осы, хабар 24 телеарнасынан берілген хай-тек бағдарламасына айтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Электронды поштамыз экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.